Ақтөбеде облыстық деңгейде жаңа мешіт салу жөніндегі бастама 2004 жылы көтерілді. Келесі жылы осы мақсатта Ақтөбе мешіті атты өңірлік қор құрылып, сәулет мамандарына мешіттің жобасын жасауға тапсырыс берілді. Мешітке деп Ақтөбе қаласының орталығынан 3 гектар жер телімі бөлінген болатын. Осылайша Нұрғасыр мешітінің құрылысы басталды. Алла үйінде тек намаз оқитын зал ғана емес, сонымен қатар дәрісханалар, шәкірттер жатақханасы, кітапхана, 300 кісілік асханада жоспарланды. Әбілқайыр хан даңғылының бойында орналасқан және президент паркінің маңында. Сонымен қатар бұл мешіттің айналасының барлығы мынау халық жалпы демалатын, жүретін аллеяларға және парктерге толы болған сондай бір орында орналасып отыр. Халықтың келіп кетуіне өте ыңғайлы, алғаш салынған кезінде салынбастан бұрын жері де осы еңсесі биік болсын, келетін кісілерге мынау ауқымы, тынысы тарылмай, керемет бір еңсесі биік болып көрініп тұру мақсатында арнайы осы жер таңдалған. Мешіт құрылысы. Мешіттің құрылысы 2006 жылы басталды. Құрылысқа облыс және қала тұрғындары белсене атсалысты. 2,5 жыл ішінде құрылысқа бас аяғы 2 миллиард теңгеге жоқ қаражат жиналды. Жергілікті халықтың ынта ықыласы арқасында 2008 жылғы қасиетті Рамазан айында мешіттің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Нұрғасыр мешітін кешенді мешіт деп атауға болады. Өйткені бұл мешітте жалпы мынау жамағаттың игілігіне арналған көп нәрселер бар. Қазір енді мені шындығында айналасының барлығына үйлер түсіп, мынау жаңағы президент паркінің өзі қызметіне қосылып, бүгінгі таңда осының барлығы бір үйлесімдік, өзінің бір гармония тауып, әдемі бір қаланың көркіне сәніне сән қосып, көркіне көрік беріп отыр. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Төлебей Дәділұлы есімді азамат. Имандылық жолын Шымкенттегі Дәрул Арқам Құран жаттау курсынан бастаған. Ислам институтында білімін шыңдаған ол, Шымкенттегі Қазақстан Ашық университетін бітірген. Шариғи ілімді Нұрбүбәрәк университетінде алды. Бас мүфти көмекшісі, Сәдуақас Ғылмани мешітінің наиб имамы, Нұр Астана мешітінің наиб имамы қызметтерін абыроймен атқарған. Насихат айттым жамағат, азан жайлы не білеміз атты еңбектердің авторы. 2016 жылдан бастап, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Ақтөбе облысы бойынша өкіл имамы, Нұрғасыр облыстық орталық мешітінің бас имамы қызметіне тағайындалды. Жалпы мешіт бойынша 30 қызметкер бар. Шаруашылығын жүргізу үшін 4 адамымыз бізде қазандық операторлар бар. Олар сол ауданды тазалайды. Басқа да кез келген жұмыстарды жүргізе береді. Сонымен қатар 4 еден жуушыларымыз бар. Сосын қалған діни мамандар, олар енді өздерінің тікелей жұмыстары бар. Өзіміздің ғаламторда nurgasir.kz сайтымыз бар. Сосын желілеріміз бар, жалпы Инстаграм, Фейсбук, ВКонтакте. Біздің басты мақсатымыз ислам дінін насихаттау. Өзіміздің осы сайт бөлімінде монтажер, діни мақалалар жазатын діни маманымыз бар. Сосын дизайнер қызметі бар, сосын баспасөз қызметі бар. Жалпы мешітте болып жатқан түрлі іс-шараларды сайтымызға салып, желілер арқылы таратып, желілер арқылы насихаттап көрсетеміз.
Мешіт тарихы. Ақтөбе облыстық Нұрғасыр мешітінің 10 жылдық тарихы бар. Мешіттің ашылу салтанатына достас екі ел, Қазақстан мен Ресейдің президенттері қатысып, халықты қуанышқа бөледі. Осылайша Нұрғасыр мешіті ақтөбеліктердің қоғамдық өмірінде тарихи оқиғаға айналды. Автономный котельніміз бар. Жылу бізде осы ашылғалы перебой болып қойған жоқ. Жақсы қамтылып жатыр. Жылы, жарық арасында осы әкімшілігі бар, спонсорларымыз бар. Уақытылы бәрін алмастырып тұруға тырысып жатырмыз. Енді мына жүйелерді, электрлампочкалар бар, басқа да жұмыстар болсын. Енді қалтқысыз жұмыс істеп жатыр қазір. Бұл жерде мынау тарихын жазған осындай бір шағын бір кітап бар, Нұрғасыр деп аталатын. Осы кітапты ақтарып отырып қарайтын болсақ, бұнда ауылдағы қарапайым адамдардың 1000 теңгеге дейін қосқан үлесі жазылған. Мешіт сәулеті. Нұрғасыр мешіті 4 қабатты. Бірінші қабатында асхана, медресе, жатақханалары, жоғарыда мешіт имамдары бөлмесі, медресе дәрісханалары орналасқан. Үшінші қабат ер кісілердің намаз залына, ал төртінші қабат әйелдер намаз оқитын залға арналған. Мешіт ішіндегі 1180 шаршы метр еденге Түркиядан арнайы әкелінген кілем төселген. Негізгі күмбезінің биіктігі 40, ені 20 метр. Құлшылық үйінің 4 мұнарасы бар. Әрбір мұнараның биіктігі 63 метрден. Негізгі күмбезімен бірге 4 мұнара басында 4 кіші күмбез бен айшықтар орналасқан. Барлығы 5 күмбез бен 5 айшық. Қазіргі таңда өте бір маңызды болып тұрған жастар арасындағы ақпараттық түсіндірме жұмыстары. Бұл турасында ол мектептерде, колледждерде, университеттерде өз жұмысын жалғастырып келе жатыр. Екінші бағытымыз тәрбие-танымдық жұмыстар. Тәрбие-танымдық жұмыстар бұл әсіресе қазіргі жастардың арасындағы жеткіншектердің арасында өте бір маңызды болып табылады. Оның басы ата-ананы құрметтеу, отанды сүю, отанды деген адамның рухтық, патриоттық сезімін ояту, жастардың еліне деген, жеріне деген сүйіспеншілігін арттыру мақсаты. Мешіт күмбездері мен айшықтары алтынмен қапталған. Мінбері ақ және жасыл түсті мәрмәрден салынып, үстіне орналастырылған кішігірім күмбез бен айшық та алтынмен апталған. Намаз залындағы 7 метрлік аспалы шамның салмағы 3 тонна тартады. Мешіттің ішкі қабырғасына 32 үлкен, 94 кішкене шамдар ілінген. Барлығы Чехияда жасалған. Сондай-ақ, үстіндар мен баспалдақтар түрлі түсті мәрмәрмен сұрғылт гранитпен қапталған. Субырқағы, сонымен қатар мынау абаттандыру талдар, осының барлығы сыртқы өзінің несінде бір мешітке ерекше бір сән қосып, көрік қосып, келушілерге, жамағатқа бір менімше осы бір жайдар бір көңіл сыйлауға, тек қана намаз оқып емес, әр түрлі жағынан рухани бір өздеріне жігер алуға осы облыстық мешіт өзінің бір жаңағы кешенді өзінің қызметін осы тұрғысынан жасап жатыр. Руханият мұражайы. Ақтөбе облыстық Нұрғасыр мешітінің бірінші қабатында руханият мұражайы орналасқан. 450 шаршы метр аумақты алып жатқан мұражайда Құран Кәрімнің 19-шы ғасырда басылған нұсқалары қойылған. Тәпсір және хадис кітаптарының теріге жазылған нұсқаларын осы мұражайдан жолықтыруға болады. Қазіргі уақытта музей қорында 1157 жәдігер бар. Мыс, темір, ағаштан, керамикадан жасалған діни жәдігерлеріміз бар. Сонымен қатар осы ислам дінінің қалыптасуына зор үлесін қосқан ұлы тарихи тұлғалар туралы жәдігерлер де бар. Және де осы Ақтөбе облысындағы діни қайраткерлердің өмірі мен өмірі туралы ақпараттар, және де осы Ақтөбе облысындағы діни нысандар туралы фотосуреттер, және сол мешіттердің макеттері бар. Мешіт жамағаты. Алла үйлері кеңдігі және әшекеймен емес, намазға келуші жамағатымен көрікті. Ақтөбе облыстық Нұрғасыр мешітінің де жамағаты баршылық. Әр күнгі 5 уақыт намаздың өзіне мұнда бірнеше сап жиналады. Мешітте жұма және айт намаздары кезінде 4000 кісі емін еркін құлшылық жасай алады. Ал жаз айларында ауласымен қосқанда 10 мыңдай адам бір мезетте сәждеге жығылу мүмкіндігі бар. Кеңестік дәуірдің кезінде
ислам діні қудалауға ұшырады. Оны қолдайтын адамдарды панисламист деп атап, сонау 30-шы жылдары қуғын сүргін ұшырады. Халық оразасын, намазын жасырып оқып, жасырып ұстайтын болды. Міне соның заманынан өткен адамдармыз, сондықтан мына мешіт халыққа өте қажет. Бұл халықтың рухани тірегі. Мешіттегі дәрістер. Бір жылда біз 9 айлық сауат ашу курсын бастап, нәтижесінде 130-ға жуық шәкірттіге сабақ бердік. Фиқ, ақида, Құран, тәжвид және де араб тілі пәндері бойынша сабақтар жүргізілді. Шәкірттеріміз, Аллаға шүкір, өте жақсы, өте белсенді қатысты. Жастарымыз да бар, арасында 70-ке келген аталарымыз да бар. Барлығы бірдей сабаққа толық қатысып, міне бір жылдың ішінде Құранды еркін оқи алатындай дәрежеге жетті. Жүрденді Алланың қалауымен кеп 6 жастағы баладан 60-тағы қарияға дейін барлығы. Біреу мұғалім сәне оқып жатыр, біреу тәжвид оқып жатыр, біреу Құран қатымға түсіп жатыр, иншалла әйтеуір. Алла тағала біз бәрімізге де жасымыз келгенмен зейінімізді ынталандырып, зейінімізді ашып, Құран қатымның 25-ші парасын бітірдік иншалла. Ілім іздену исламдағы негізгі парыздардың бірі. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Хадистерінде білім алу мұсылман ерге де, мұсылман әйелге де парыз деп өсиет етеді. Ақтөбе облыстық Нұрғасыр мешітін айтар болсақ, ол осы уақыт ішінде құлшылық үйі болуымен қатар ілім ордасына да айналып үлгерген. Сабақтарымыз сол әліппе сабақтары, Құран сабақтары, фиқ сабақтары, сияр сабағы, сахабалар тарихы, ақида сабақтары жүргізіледі. Сонымен қатар қосымша қыздарымыз жексенбілік уағызға келіп тұрады. Ақтөбе облысы бойынша қалада әсіресе ұстаздарымыз бар. Сол ұстаздарымыз келіп сабақты үгіт-насихаттарын жүргізеді. Қайырымдылық шаралары. Халқымыз қашанда қайырымдылықтан кенде болмаған. Жетімін жылатпаған, жесірін далаға тастамаған. Бұл қасиет қазақ елінің болмысы ретінде қалыптасқан. Нұрғасыр облыстық орталық мешітінде қайырымдылық акциялары көптеп өткізіліп тұрады. Мұқтаждарға азық түлік пен киім кешек беріледі. Жуырда дәл осындай қайырымдылық шарасы ұйымдастырылып, мұқтаж жандарға көмек қолы созылды. 200 отбасы барлығын қосқанда, енді оның ішінде 50 отбасы жаңа туғаны сал ауруымен балаларының отбасына берілді. 150 отбасы жағдайы төмен осы отбасылардың осы таратылып отырған астықтарымыз. Сіздерге қолдау көрсетіп отқан осы мешіт орталығы, Нұрғасыр мешіт орталығына көп-көп рахметімізді айтамыз. Біздерге әрдайым қолдау көрсетіп отырады осы мешіт орталығынан мүгедек шектеулі балаларымызға 50 продуктілі көмектесті осы мешіт орталығы. Бүгінгі таңда міне осы жаңа мешіт орталығына имамына, бас имамына рахметімізді айтамыз. Екі баламызға коляска ұсынып отыр. 10 пакет продуктілі көмектесіп отыр. Ұяққа келгенде маған бір ағай айтқан болатын, колледжге көмектеседі оқуын ақшасын төлеуге деп. Осы 127 мың последний курс оплата төлеп берді бір күннің ішінде. Жалпы көмек беріліп жатыр. Рахмет, Мәжит ағай мен Кенжегүл ұстазға алғысым шексіз. Осы ағай мен апайдың арқасында маған көмек берілді деп ойлаймын. Президентіміздің айтқан жолдауларының бірінде Қазақстан Республикасының 4 аймағы ірі мегаполиске айналдыру жоспарланып, іске асырыла бастады. Алматы, Шымкент, Астана және Ақтөбе қалалары миллион тұрғыны бар ірі орталықтарға айналды. Соңғы жылдары Ақтөбе өңірінің әлеуеті артып, дін саласына да мән беріле бастады. Бағдарламамызға арқау болған облыстық Нұрғасыр мешіті осының жарқын көрінісі деуге болады. Еліміз тыныш, табанымыз нық болса, Ақтөбе облысында әлі талай мешіттердің бой көтеретініне куә боламыз. Алла елімізді ынтымақ пен бірліктен айырмасын.